Сәлем, болашақ грант егерлері, байланыста GeOnline. Сендермен бірге курстың кураторы Диляра. Қаңтар ұбытыға аз-ақ күн қалды. Уайымдап, қанша бал алады екен, маған қандай қиын нұсқа түсе ме екен деп жүрсеңдер, онда осы видеоны соңына дейін қарауға кеңес беремін. Ендеше, кеттік. Бірінші, қаңтар ұбытыға нақты мақсат қоямыз. Мәселен, география 40 балл, математика 40 балл, оқу сауаттылығы 10 балл, тарих 16 балл, мат сауаттылық 9, жалпы 115 балл аламын деп қағазға жазып, әрі оны ең жиі баратын жерлеріміз, ас үйіндегі тоңазытқыш, немесе сабақ оқитын бөлмеміздің қабырғаларына іліп қоямыз. Және оған қараған сайын өзіміздің мақсатымызды еске аламыз. Себебі, өзінің айқын мақсатын көре білген адам және оны баспалдақтарға бөле білген адам ғана оған жетіп қалаған ұпайын ала алады. Екінші, ұбыты сынақ тестін тапсырып, өзіміздің бастапқы деңгейімізді анықтаймыз. Және әлсіз тұстарымызды бөлек қағазға жазып, олармен жұмыс жасаймыз. Мәселен, мен қаңтар ұбытыға кірмес бұрын UpTest Center сайтынан ұбыты сынақ тестін тапсырып, өзімнің деңгейімді анықтадым. Және бөлек түсінбеген тақырыптарымды қағазға жазып, олармен жұмыс жасадым. Егер сен де солай жасасаң, қаңтар ұбытыда тіркелген күніне дейін бүкіл тақырыптарды қайталап үлгеруіне болады. Үшінші, достармен бірге практика жасау. Practice makes perfect. Сондықтан 2022-2023 жылдардағы қаңтар, наурыз, нағыз ұбытларында келген нұсқаларды достармен бірге талдаған жөн. Әрі оны талдағанда тек дұрыс жауаптармен ғана емес, дистракторлармен де жұмыс жасаймыз. Мәселен, Қазақстанмен ең ұзын шекарасы бар мемлекет. Берілген нұсқалар: Қырғызстан, Ресей, Түркменстан және Өзбекстан. Әрине, жауап Ресей болады. Бірақ біз қалған үш жауапты немғұрайлы қарамай, олардың да шекарасы қанша километр екенін анықтаймыз. Солай ізденімпаз болу арқылы бір сұрақтан 4 ақпарат шығарамыз. Төртінші, қайталау білім анасы. Сондықтан жазған конспект, оқыған кітаптарымызға қайталау жұмысын жүргіземіз. Біздің миымыз оқылған ақпаратты ұмытуға икем. Оған Эббингауз есімді психологтың өткізген эксперименті айқын дәлел. Оның анықтауынша ұмытшақтық түзуі болады. Және оған сәйкес, біз оқылған ақпараттың 1 сағат өткен соң тек 60%-ын, 10 сағат өткен соң 35%-ын, 6 күн өткен соң тіпті 20%-ын есте сақтайды екенбіз. Оның алдын алу үшін интервалды қайталауатты оқу әдісін қолданамыз. Мәселен, мен А4 бетін аламын да оған кесте сызамын. Және бірінші күні видео сабақ бірінші, үшінші тақырыптарды қарасам, оны 3 күн өткен соң, сосын 1 апта өткен соң, 3 апта өткен соң, 3 ай өткен соң, және 6 ай өткен соң қайталаймын. Және оны қайталау барысында жаңа тақырыптарды да бірге оқып отырамын. Солай мен оқылған ақпаратты ұмытпай, оны миыма қайта енгізе бастаймын. Бесінші, қаңтар ұбыты сендердің алғашқы ресми тесттерің. Яғни, сендерді нағыз ұбытыға дайындайтын алғашқы симулятор секілді. Сондықтан, еш нәрседен көшірмей, уайымдамай, нағыз ұбытының атмосферасына енеміз. Және қателік жасаудан қорықпаймыз. Бұл сендерге әлсіз тұстарында анықтап, алдағы 5 айда нағыз ұбытыға дейін не істеу керек, қандай қадамдар жасау керектігін анықтауға мүмкіндік береді. Алтыншы, достарымен, туыстарымен, немесе тіпті өзіңмен алдағы ұбытыға байланысты сөз беріс. Мәселен, мен 130 ұпайдан асырсам, өзіме бір апта демалыс беріп, сүйікті сериалымды қараймын. Немесе керсінше, мен 120 ұпайға жетпесем, өзімнің шашымды аққа бояймын. Бұндай ультиматумдар сендерді алға жетелеп, қаңтар ұбытыда жоғары нәтиже көрсетуге ынталандыратын болады. Мәселен, мен достарыммен тәттілерге немесе кафедегі таңғы асқа бәстесетінмін. Солай біз бір-бірімізге мотивация беріп, қаңтар ұбытыға дайындалуға күш алатынбыз. Last but not least. Уайымдамаймыз. Қаңтар ұбыты сендердің алғашқы ресми тесттерің болған менде бұл жай ғана сынақ тесті. Алда наурыз, нағыз ұбытларым бар. Сондықтан қаңтар ұбытының алдында дұрыстап ұйықтап, сол күні су және шоколадымызбен өзіміздің білімімізге деген сенімімізбен барамыз. Бұл жай ғана сынақ тесті. Сондықтан қателік жасасаңдар да бұл по факту ешнәрсе шешпейді. Просто өздеріңе сеніңдер және тапсырыңдар.
Абай атамыз айтпақшы, өзіне сен, өзінді алып шығар, енбегін мен ақылын екі жақтап. Ешқандай көшіретін әдістер іздемендер, қорықпандар, уайымдағаннан еш нәрсе шықпайды. Тек өздеріне сеніндер, тақырыптарында қайталандар, және сол күні барындар, и тапсырындар. Нәтижесін көресіндер. Ары қарай, қандай план қойып дайындалу керектігінде анықтайсыңдар. Осымен қантар ұбытыда қадалмас үшін жасау керек жеті әрекет айтылды. Қазір барып дайындықтарыңды жалғастырыңдар. Біз сендерге сенеміз. Бәріне сәттілік!